Орал қаласы маңында браконьерлер қорықшыға шабуыл жасады. Заңсыз аң аулаған азаматтарды тексерудің аяғы жанжалға ұласқан. Браконьерлер қорықшына соққыға жығып, тіпті қару қолданған. Оқиғаның жай жапсарын Лұқпан Елеу әңгімелейді. 54 жастағы Геннадий Головатенко қорықшы болып қызмет істегеніне 3 ай ғана уақыт өтіпті. Түнгі кезекшілікте отырған оған Круглозерное кенті маңында беймәлім тұлғалардың жануарды атып алғандығы туралы хабар түседі. Қорықшы өз көлігімен оқиға орнына жедел жетеді. Сәлден соң өзге де әріптестері сол маңға барып браконьерлердің соңына түскен. Бірінші болып заңсыз аң аулауға шыққан аңшыларды тексермек болған кезде олар бірден қарсылық көрсетіпті. Қорықшыны соққыға жығып қарудан оғатқан. При досмотре автомашины. Маған шабуыл жасап, қарсылық көрсеткен қаскөйлердің екеуі де ішімдігішкен мас күйінде болды. Мені әуелі соғып ұрды. Олар өздерін өте қатыгез ұстағандарын байқадым. Полиция жедел жетіп, оларды құрықтамағанда мен сіздермен бірге осы жерде тұрмас едім. Көлігінің тасасына тығылған қорықшы осы сәтте полицияға хабарлап үлгереді. Оқиға орнына жедел жеткен полицияның бірнеше тобы заңсыз аң аулауға шыққан екі азаматты құрықтайды. Іздеу шара өткізу барысында екі тұлға қолға алынды. Ол тұлғалар деген Орал қаласының тұрғындары, 87 жыл туылған, біреуі бұрын сотталмаған, екіншісі сотталған, оқиға орнынан атылған патрон гильзлары тәркіленеді, және де пыждар тәркіленеді, отстрелянный. Екі аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, негізгі уақытта тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Ұсталған азаматтардың көлігінен атыс қаруы мен оқ дәрілері, пышақ және қызылтапқа енген ақ бөкеннің өлі денесі табылады. Атап өту керек, ұсталған екі азамат та тепсе темір үзетін 32 жаста көрінеді. Бірі бұрын бірнеше мәрте істі болып, айыбын темір тордың әр жағында өтеп шыққан. Қазіргі таңда тергеу амалдары басталды. Қылмыстары толық дәлелденген жағдайда екі аңшы да 10 жылдан жоғары уақытқа сотталатын болады. Лұқпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов. Ақ жайық ақпараттық бағдарлама үшін.